Тамыз айында облыс аумағында орын алған 15 қылмыстық іс бейне жетондардың көмегімен анықталды. Облыстық ішкі істер департаменті бастығы Берік Біләлев полиция өкілдеріне тасымалы бейне тіркегіштерді күнделікті қызметте тағып жүруін міндеттеді. Өйткені құрылғы заң бұзушылықтың ізін суытпай ашуға септігін тигізеді. Бейне тіркегіштің пайдасы бар. Оған жазылған видеоны сот процестерінде бұлтартпа сайғақ ретінде пайдаланып, қоғамдық орындарда құқық бұзушылық жасаған тұлғаны жауапкершілікке тартуға болады. Техникалық құрылғының тиімділігін ішкі істер департаментінің бастығы Берік Біләлев байқады. Включен, но ничего не пишет. Ну ничего не пишет. А что писать, надо нажимать сюда, да? Да, вот. И все, звук, все пишет, да? Да, все полностью. Ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше, күнделікті қызметтерінде бейне тіркегішті өздерімен бірге алып жүрмейтін полиция өкілдері бар болып шықты. Кінәлілер тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Бейне тіркегіштердің пайдасы көп. Оны тәртіп сақшылары кезекшілік жасағанда міндетті түрде өздерімен бірге алып жүрулері тиіс. Аталған құрылғы ішкі істер органдарында жемқорлық тәуекелдерін төмендетуге септеседі. Тамыз айында облыс аумағында орын алған 15 қылмыстық іс бейне жетондарға жазылған видеоның көмегімен анықталды. Соңына дейін өз кінәсін мойындамай келген Петропавл қаласының тұрғындары жауапкершіліктен жалтара алмады. Берік Қасен, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.